Жылдам ақпараттар жүйесіде жылға сұрамыз. Танымалан жүжелі жылдам мәнбейме. Ассалам ғалекум қазақ әлі. Қазақстанда болып жатырған ең соңғы ресми жаңалықтарды алғашқарын қатарында біліп отырыңыз келеме. Ендеше арнамызға жазылып осы видеомызға лайк басайтыңыз. Астанада қара нұртас қағасы сот процесі басталды. Әншінің өзі сотқа онлайн қатысып өзін жәбірленушімін деп жарлады. Сот әкімшілік құқық бұзушылық бойынша іс қаралды. Сот процесіне қара нұртастың ресми өкілі болып інісі Аян Нұртас пен мамасы Гүлзира Айдарбекова қатысты. Әртіс төбелесі неден басталғанын айтып берді. Ол екеуміз дос болғанбыз. Төртінші лезде тойға шақырды. Мен барудан бас тартып балаға сөздер айттым. Ал ол бармасаң аяғыма жығыл деді. Сосын мені жағамнан алып бірінші болып ұрды. Мен де ұрдым, бірақ тәртіпті бұзған жоқпын. Бұл жерде мен жәбірленушімін. Ол бірінші бастады. Мен ұрғаннан кейін мен де барып ұрдым. Жарақатты бәріміз алдық. Ең бастысы тыныш отырдық. Бұл жөндегі кінәмді толық мойындаймын деді Қайрат Нұртас. Видеомыз кеңінен таралу үшін лайк баса, видеоны ұмытпаңыз. Аптаның соңғы жаңалықтарын алғашқыда біліңіз келсе, бізге қосылыңыз.